Саламатсыздар ма? Сайлау алдында блогерлерді прокуратураға шақыру, партиялардың насихаты батыс бақылаушыларының есебі. Алдағы 15 минутта осы және өзге де ақпаратты кеңірек айтылады. Қазақстанда қаңтардың 10-ына белгіленген мәжіліс пен мәслихат сайлауын бақылауға келген Еуропа қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының өкілдері алдын ала есеп жариялады. Есеп желтоқсанның 8-і мен 20-сы аралығын қамтиды. Шолу сипатында жазылған есепте бірнеше жайтқа назар аударылған алдымен бақылаушылар бұған дейінгі сайлауларда өздері жасаған ұсыныстардың өзгерілмегенін айтады. Мысалы, кандидаттарды тіркеу, бұқаралық ақпарат құралдары, сайлау нәтижелерін жариялау, үгіт жүргізу еркіндігі сынды тәртіп өзгермеген. Ой пікір бостандығы мен ақпаратқа қол жеткізу құқығы бұрынғыдай шектеліп отыр. Сайлауды бақылауға ниеттенген кейбір ұйымдарды салық органдары тексеріп жатыр деген. Одан бөлек батыс бақылаушылары сайлау алдында партиялардың да қызу үгіт насихат жүргізіп жатқанын байқамаған. Батыс бақылаушылары сайлау алды үгіт насихат сылбыр десе, кейбір партия індетке байланысты іс-шараның көбін онлайн форматта өткізуге мәжбүр екенін айтады. Ал кейбірі есіктен есікке кіріп ауылдан ауыл аралап жүр. 75 мыңдай мүшесі бар Адал партиясы індетке байланысты насихаттың көбін онлайн форматта өткізіп жатыр. Бұл бір жағынан қаржыны үнемдеу дейді. Біздің бюджет 100 миллион теңге. Демеушілер біздің, яғни біздің жақтастарымыз, біздің мүшелеріміз қаржының жұмсалуының тиімділігін қараймыз. Шектеулер бар, сол себепті біз былай кәдімгі халықпен кездесумен және цифрлық форматты екеуін де үйлестіріп жатырмыз. Ал ауыл партиясы насихатын бәсекелес Нұр Отанның есіктен есікке деген форматына ұқсас ауылдан ауылға деп атапты. Карантин, коронавирус, пандемия дегендей соның барлығы тіпті болмаған жағдайда біз онлайн режимінде мысалы сол арқылы кездесу, одан кейін мысалы күніне кешкі сағат 7-те мына жерде біз өзіміздің партияның сайты арқылы сайлаушылардың сұрақтарына қызығушылық өте көп. Нұр Отан, Ақ жол мен Қазақстан халық партиясының да үгіті осыған ұқсас онлайн форматта жүріп жатыр. Бес партияда мемлекеттік телеарналардан ауық-ауық көрініп қалады. Неге Еуропа біздің жемқорлардың қолы ғана жететін жерде, а қалған халық осы жерде жаңағы надан дәрігердің қолынан өлу керек, болмаса топас мұғалімнің қолынан оқу керек. Халыққа 20 сотық тегін жер берілу керек. Ең алдымен мемлекеттің жағдайын ойлауымыз керек. Тек күшті мемлекет қана үлкен реформаны жүзеге асыра алады. Партиялар есіктен есікке кіріп, ауылдан ауылға барып жүрсе де, кейбір тұрғын сайлау науқаны аса сезілмейтінін айтады. Жоқ, мен білмеймін. Мәслихат, мәжіліс сайлау бұл. Білмедім мен оны. Нұр Отанды білеміз ғой. Басқалар десіп кетіпсіз. Лично маған сезілмейді. Я пока не ощущаю. Люди не настроены, наверное, еще. Халықтың сайлау туралы естімеуі саяси партияларды жыға танымауы таңғалатын оқиға емес дейді сарапшы. Сөзінше саяси науқан алдында ғана тірілетін партияларға елдің көбі сенбейді. Нұр Отанды халық партия ретінде емес, биліктің бір бөлігі ретінде қабылдайды. Басқа партиялар сайлауға дейін тіпті мысалы үшін бар ма жоқ па, ода кім жұмыс істейді, ол жөнінде ешқандай ақпарат та болған жоқ, соған сәйкес халықтың түсінігі де болған жоқ. Енді бір ай, екі айдың ішінде қандай үгіт насихат жүрсе де халық оларды танып білуі мүмкін емес. Халық партиясы Нұр Отан, Ауыл, Ақжол мен Адал. Сайлауға қатысатын партиялар осылар. Бесеуі де қазіргі билікті де билік партиясы Нұр Отанды да қолдайды. Соның бір көрінісі сайлау алды бағдарламаларында бұрынғы президент қазіргі Нұр Отан партиясының төрағасы Нұрсұлтан Назарбаевтың еңбегін жоғары бағалайды, кейбір сөздерінен үзінді келтіреді. Қазақстанда жергілікті мәслихат және мәжіліс сайлаулары қаңтардың 10-ына белгіленген, үгіт насихат 8-ші қаңтар түнгі 12-де аяқталады. Нұргүл Тапаева, Ержан Амірханов, Азат Ньюс. Осы тұста астаналық бірнеше блогерді прокуратура шақырып, сайлаудан бұрын заңсыз сауалнама жүргіздіңдерді ескерту жасаған. Құзырлы органның бұл әрекетін белсенділер саяси науқан алдындағы қысым деп есептейді. Астаналық белсенді Махамбет Әбжан 4-ші қараша күнгі телеграм арнасында жариялаған осы сауалнамасы үшін прокуратураға шақыртылған. Прокурор сайлау алды сауалнаманы заңды тұлға ғана жүргізе алады деп ескерткен. Алайда блогер бұл биліктің белсенділерге жасалған қысымы деп есептейді. Әдейі блогерлерді қорқытып жатыр, әдейі қысым жасап жатыр, халық ертең шындықты білмесін деген ой туады. Мысалы үшін менде сондай ой туды. Өйткені мен жаңағы повесканы прокурордың шақырған повескасын фейсбукқа салғанда менің мамам мысалы үшін шошып кетті, тағы да сені шақырып жатыр деді. Мен мысалы үшін туыстарым шошып кетті. Прокуратурадан ескерту алған тағы бір блогер Насима Қорғанбекова. Былтырғы президент сайлауында бақылаушы болған ол, биліктің бұл әрекеті азаматтар құқығын шектеп демократиядан алшақтау дейді. Вчера мы
встречались с представителем ОБСЕ. Кеше Европа қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының өкілімен кездестік. Шетелден келген тәуелсіз бақылаушылар мұны неге жасады? Қандай болжамыңыз бар деп сұрады. Бізді вирустан қорғау үшін жасалады деп сенем, және құқығымызды бұзу үшін істеліп жатыр деп ойлағым келмейтінін айтып, жауап бердім. Бірақ екінші нұсқаға көбірек иланам. Чтобы нарушить наши права, но все-таки склоняюсь больше ко второму. Орталық сайлау комиссиясы бұл мәселеге қатысты пікір бермеді, тек сайлау туралы заңда бәрі бар деп қысқа қайырды. Блогерлерге ескерту жасаған прокуратура да сауалдарымызға жауап жолдамады. Сайлау заңы бойынша кез келген адам не ұйым өз бетімен сауалнама жасай алмайды. Кемінде 5 жыл сайлауды бақылаған тәжірибесі бар заңды тұлға ғана жүргізеді. Және ол әрекетін алдын ала орталық сайлау комиссиясына ескерту керек. Құқық қорғаушылар бұл талап билікке ыңғайлы, бірақ азаматтық қоғамды тұншықтырудың амалы дейді. Прямой пример, когда бұрын экзит пол сайлауалды сауалнамасында науқанға барлығы қатысып айналыса алатын. Әлеуметтік сауалнаманы жай уақытта да электоралды кезеңде де жүргізе алатын. Қазір керісінше бәрі шектеліп барады. В обычной жизни, повседневной жизни. Қазақстанда мәжіліс пен мәслихат сайлауы 10 қаңтарда өтеді. Осы айдың басында орталық сайлау комиссиясының жаңа қаулысы жарияланған. Құжатта тәуелсіз бақылаушыларға қойылатын талап күшейіп, сайлау учаскелерінде рұқсатсыз фото видео түсіруге тыйым салынған. Әсемгүл Мұхитқызы, Тимур Айтмұхамбет, Азат Ньюс. Орал қаласында Ақжол партиясына дауыс беруді үгіттеп жүрген бір адамнан үнпарақ тәркілеп алды полиция. Бұл оқиға әлеуметтік желіде тарады. Жергілікті полиция қызметкерлері бір көлікті тоқтатқан және оған біреудің көлікте заңға қайшы заттар бар деген ақпарат себеп болған. Бірақ нақты қандай зат екені, қандай заң бұзылғаны айтылмады. Автокөліктің ішінен бірнеше дана жарнама ретінде жасалған қағаздар анықталды. Және аталған қағаздар криминалист маманның көмегімен. Полицейлер көліктен өздеріңіз көргендей 10 шақты парақ алып шықты. Онда Ақжол партиясының төрағасы депутат Азат Перуашевтің суреті бар. Және Нұр Отан партиясының атауы сызылған. Парақтарды тәркілеп алды. Айта кетейік, көліктен алынған парақтар Ақжол партиясының ресми үгіт насихат қағаздарына ұқсамайды. Керісінше шетелде тұратын оппозициондар Мұхтар Әбіләзіптің желідегі парағына жариялаған нұсқасында сәйкес еді. Әбіләзіп бұған дейін өз жақтастарын Ақжол партиясын қолдауға шақырған және сол арқылы Нұр Отанның көп дауыс алуына кедергі келтіруге болады деген. Алайда Ақжол партиясының ресми өкілдері Әбіләзіптің қолдауына мұқтаж емесін айтқан. Жылдам, бейтарап, цензурасыз ақпарат. Түрлі тақырып, оқиға ортасынан тікелей байланыс, оямасыз өмір. Күн сайын, кешкі 7:30-да Азат Ньюс. Хабарымы жалғастырамыз, енді әлеуметтік желіге тарап талқыланған өзге де тақырыпқа кезек берейін, Аян Қалмұрат жолып шықты. 23 желтоқсанда Нұрстан іргесіндегі Қосшы ауылының тұрғыны 8 жасар қызын тіл алмаған үшін жеңіл киіммен далаға шығарып жібереді. Жалаң аяқ бүрісіп отырған баланың суреті желі қолданушыларының жүрегін ауыртты. Кішкентайдың дәлізде ұйықтап жатқан суреті де тарады. Далада отырған баланы көршісі байқап полицияға хабарлаған. Ол әйелдің 6 жасар баласын ұрғанына куә болады. Полиция балаларын осылай тәрбиелемек болған 35 жастағы әйелмен сөйлесті. Нұрстан полиция департаментінің хабарлауынша, әйел балаларын көршінің затымен рұқсатсыз ойнаған үшін жазалаған. Полиция отбасының есепке алынып, әйелге шешім шығару үшін істің зерделеніп жатқанын хабарлады. Нұржан Нұрханұлы үлкен адамның өзі күндіз киіммен далада 10 минут тұрса тоңады. Түнгі суықта жартылай жалаңа шығару деген масқара ғой дейді. Желі қолданушысы бұл әйелді атана құқығынан айырып қана қоймай соттау керек, балаларын құтқару керек деп жазады. Екі ай бұрын Қазанда Түркістан облысының тұрғыны екі баласын аяусыз ұрып жатқан видео тарап еді. Гүлмира Абықай баланы жәбірлеу қашан тоқтайды деп сұрайды. Журналист Асхат Садырбай Қазақстанның сот жүйесінде бала мәселесіне келгенде былық пен шикілік өте көп. Соттардың көбі бұл мәселеге келгенде дайын шабуылды шығарып бере салады дейді. Бала құқығын қорғайтын ЮНИСЕФ құқық қорғау ұйымы Қазақстан заңнамасында ата-анаға баласын ұруға тыйым салатын нақты бап жоқ дейді. Ұйым есебінше қазақстандықтардың 75% баланы тәрбиелеуде күш қолдануды дұрыс деп санайды. Қазақстанда бұл әйел баласын аязда қалдырып жазалап жатса, Италияда мүгедек бүлдіршіндер аяз атаға ата-ана туыстарымен кездескісі келетіні туралы хат жазған. Дәрігерлер олардың тілегін орындапты. Сырқат балаларға коронавирус аса қауіпті саналады. Сол үшін оларды туыстарымен жүздестірмейді. Рим ауруханасының қызметкерлері жаңа жыл қарсаңында балалардың тілегін орындады.
2 айдан бери алгач рет баламды кшактап турмун. Сезимимди айтып жеткизе алмайм. Сан Рафаэль ауруханасынын барлык кызматкерине көп рахмет. Муну ойлоп тапкандар үлкен эңбек аткарды. Дарыгерлер, медбикелер менен барлык кызматкерлер гажап адамдар. E non è da poco, sono fantastici, sia gli infermieri. Вирустан қорғау үшін дәрігерлер арнайы пластик перде орнатқан. Ұзақ емдеуде жүрген балалар осы арқылы жақынның мейірімін сезіне алады. Мұны кішкентайлардың өзі сұраған. I bambini hanno scritto nelle loro letterine. Балалар Аяз атаға хатында ең үлкен тілегім бауырларымды әке шешем мен ата әжемді құшақтау деп жазған. Олар мұнда кіре алмайды. Құшақтасу пердесін ілуге осы түрткі болды. Motivo che mi ha spinto. Балалармен жүздесуге ата-анасы ғана емес, жақын достар да келді. Өте бақыттымын. Ұзақ уақыттан соң досыңмен көрісіп, оны құшақтау керемет сезім екен. Италия батыс елдері арасында коронавирус алғаш анықталып, індеттен қатты зардап шеккен мемлекет. Инфекция жұқтырғандар саны 2 миллионға таяды. Қайтыс болғандар 70 мыңнан асты. Бұл коронавирус құрбандарының көптігі бойынша әлемдегі 5-ші ел. Айын Қалмұрат Тоқмолда Құсайынов, Азат Ньюс. Рим дәрігерлері балаларды қуантып жүрсе, Алматының нөмірі бірінші ауруханасының 80 қызметкері көктемде коронавирус індеті басталған сәтте президент жарлығына сәйкес белгіленген үстемақыны ала алмай жүр. Олар уәдеге сай ақшаны толық беруді талап етті, ал аурухана басшылығы әртүрлі уәж айтады. Үш айдан бері үстемақымызды тоқтап қалды деген Алматының нөмірі бірінші ауруханасының қызметкерлері қатты ашулы. Күн сайын ковид белгілері бар науқастармен тікелей жұмыс істеп жүрміз, бірақ ескерусіз қалдық дейді. Пульмонологияның барлық бөлімдері бізде обслуживаются. Бізге келеді, біз оларды фильтрға жатқызамыз, анализдерін аламыз, 2-3 күн жатады. Положительный шыққаннан кейін біз оларды инфекционный больницаға ауыстырамыз. Сонда Қасым Жомарт Тоқаев мырзаның депутаттардың шығарған приказына анықтағылар бағынбай ма? Неге әркім өз жұмысын неге істемейді? Біздің ақшамызды неге төленбейді? Үш ай болды біз ақшамызды алмағанымызға. Кварцтың астында жүреміз жарты сағат сайын. Вообще кварц почти бізде өш сөндірілмейді. Кварцтың астында көзіміз қызарып, тұншығып тұрып жүреміз жұмыста. Негізі біз контактнымыз. Именно білмеймін, приемное отделение контактныймыз. Фильтр барлығы. Зачем телевидение? Что, телевидение не решит вам выплату? Басшылық үстемақының тоқтауына мекеменің провизорлық орталықтан қалыпты режимдегі ауруханаға ауысуы себеп деді. Коронавирус симптомдарымен түскен науқастарды қызметкерлердің белгілі бір тобы ғана қабылдайтынын айтады. Мы открыли специально грязную зону, фильтр. Біз арнайы қауіпті аймақ жасап қойдық. Сол науқастармен байланысатын адамдарды анықтадық. Олар қазірге дейін тізім бойынша ай сайын әкімдіктен тиісті үстемақысын алып жатыр. Через акимат получает соответствующие надбавки. Қалиев өз айтқан арнайы тізімдегі қызметкерлердің алдында тұрғанын аңғармаған сияқты. Осы сәтте наразылар жан-жақтан қауіпті аймақта істейтінін тағы бір ескертті. Сәлден соң аурухананың бас есепшісі шығып, үстемақының төленбей жатқанын мойындады. Сол сәтте басшының да сөзі өзгеріп шықты. Надбавки не получает. Не получает, но это не потому, что, как бы сказать, мы чего-то не дорабатываем. Я же вам объясняю. Есепші қызметкерлер тізімін тиісті органдарға жібердік дейді. Медициналық сақтандыру қорының өкілі мұны жоққа шығарады. Ауруғана COVID симптомы бар науқастарды қабылдайтын фильтр әзірлемеген дейді. Наразы дәрігерлер мәселесі қалай шешілері белгісіз. Пандемия басталғанда президент Қасым Жомарт Тоқаев вирус жұқтыру қаупі бар медқызметкерлерді 3 топқа бөліп, ай сайын үстемақы төлеу туралы бұйрыққа қол қойған. Бірақ вируспен күрестік, үстемақы алмадық деген талап көп айтылады. Манас Қайыртайұлы, Санат Нұрбеков, Азат Ньюс. Бүгін айтарымыз осы. Өзге ақпаратты сайтымыздан, желідегі парақтарымыздан таба аласыздар. Қайта көріскенше, күн жақсы.